Сайрам ауданына қарасты Қарабұлақ ауылдық округінде заңсыз нысандар сүрілуде. Жергілікті жердегі әкімнің айтуынша, орталық көше бойында қызыл сызықта орналасқан 17 кәсіптік нысан анықталған. Нысан иелерінің келісімімен бір шамасы жойылған. Мұндағы мақсат орталық көшедегі көлік кептелісін азайтып, тұрғындардың жүріп-тұруына қолайлы жағдай жасау. Демографиялық өсімі жоғары округте мұнан өзге құжатсыз жеке үй-жайларды құжаттандыру жұмыстары да артта қалып жатқан жоқ. Толығырақ алдағы сұхбатта. Ассаламу алейкум, ардақты әлеумет, құрметті көрермендер, бүгін бізде сұхбатта Сайрам ауданына қарасты Қарабұлақ ауылдық округінің әкімі Камилжан Әбдішкірұлы. Камилжан Әбдішкірұлы, қазіргі таңда жалпы дәл осы Қарабұлақ ауылдық округінде халық саны жылдан жылға артып келе жатқан жағдай бар. Әрине, бұл статистикалық көрсеткіш. Сонымен қатар дәл осы халықтың өсіміне қарай қазіргі таңда мына орталығы Қарабұлақ ауылдық округінің орталығындағы жолдарды кеңейту жұмыстары қарқын алып жатқандығын көзбен көріп тұрмыз. Осы туралы айта кетіңізші, қазіргі таңда жалпы қанша азаматпен келісімге отырдыңыздар? Дәл осы жерде кәсіпкерлермен қанша үй сүріледі алдағы уақытта? Мына өздеріңіз көріп тұрғандай, жаңа айтып өткеніңіздей, Қарабұлақ ауыл округі халқы күнден күнге өсіп келеді. Бір жылда 1600-1700 бала туылады, мына айтқанда. Енді көріп тұрсаң, мына жол кезінде, Союздың 60-70 жылда істелінген жол және ол уақыттағы техникаларға талапына сай келген болса, қазіргі заманауи техниканың талапына сай келмейді. Сондықтан мына жолдарын біз қазір мына қызыл сызыққа түскен ғимараттарды және дүкендеріні түсіндіру жұмыстары арқылы егелерімен келіссөз жүргізу арқылы ешқандай соттаспай, ешқандай сотқа бермей және не алмай келіссөз арқылы жүргізіп, мына көріп отқандарыңызды бәрін бұзып өздері алып жатыр. Ол жерде қалай айтсам екен, қазіргі бізде жалпы 17 объект түскен қызыл сызыққа. Олардың бірі үй болса, мына тұрғын үй, қалғандары жеке кәсіпкерлік мақсатта. Кейбір азаматтардың дымда құжаттары жоқ. Дым құжаттары жоқ азаматтарда қызыл сызыққа шығып, ғимарат салып, жаңағы өздерінің кәсіптерін жүргізіп отырған азаматтарымыз да бар. Оларға да дұрыс түсіндіру жұмыстарын жүргізгеннің арқасында мінекей өздері дұрыс түсініп, ешқандай әкімшілік тарапынан зорлық зомбылық көрмей, өздері қазіргі таңда бұзып алып жатыр. Және де алдағы уақытта бұл жалғасын табады. Қазір мына әкімшіліктің алдынан қызыл сызыққа түскендердің ары қарай төменге қарай кетіп жатырмыз. Бұл қазір бұның орнына не болады? Бұл қызыл сызық қазір бұзып жатқандардың орнында өздерінің жаңағы ішке 15 метр жолының ортасынан 15 метр ары қарай оси, ат оси дейді ғой, 15 метр алады, ары қарай өздеріне стоянка болады бұл. Қазір бұл кәсіпкерлерінің осы жерге салған, бірақ та бұл кәсіпкерлерінің сауда жасауға келген машиналар, мына көріп тұрғаныңыздай, стоянка жоқ, жолдың бойына қойып қояды машиналарын. Сондықтан біз оларға айтып жатырмыз, сіздер іш жақта жерлеріңіз бар, мынаны бұзыңыздар, ішке алыңыздар, салыңыздар. Біз жақтан бұл азаматтарға кейбір жерлері, мысалға мына үйді алатын болсақ, бұл үй кәсіпкерлік мақсатта пайдаланып келген, бірақ та кәсіпкерлік құжаты болмаған. Біз бұл үйге айттық, сіздің құжаттарыңызға біз әкімшілік тараптан көмектесейік. Біз қалған 15 метрден ары қарай красный қызыл сызықтан ары қарай жеріңізді нысанның мақсатын кәсіпкерлікке әкімшілік тарапынан жеке өзім көмектесіп ауыстырып берейін, мамандарыма тапсырма беріп бәрін ауыстырғызып жеке кәсіпкерлік мақсатта сіз ары қарай соғып алыңыз деп дәл сол мақсатта жұмыс жүргізіп жатырмыз. Қазір былайша айтқанда азаматтардан наразылық жоқ. Жалпы айтқанда енді егер де құжаттары болып тұрып, құжаттар акт бойынша жасаған болып тұрып, бәрі нәрсесі не болса, онда оған да заң талаптарына сай заң аясында оған тек құжаттарын тексеріп, оған да заң аясында жауап береміз. Түсінікті. Жалпы бұл жерде қызыл сызықта тұрған қанша нысан бар? Қазіргі таңда қаншасы сүрілді? Қазіргі таңда 17 нысан болса, соның 10 нысан сүрілді, 7 нысан қалып тұр. 7 нысан болғанда оның барлығы да құрылыс деп айтуға болмайды. Мына былай жалпы көрсетіп айта кетсем, мына жерде мысалға мынау қазір көріп тұрған мына нысандар болса, мына жерге келгенде, а мына жерде уже темір будкелер, мынау болса кранмен былай көтеріп алып кететін, мынау да будке, мына сататын будке, бірақ темірден жасалынған будкелер. Общий 17 нысан деп көрсетілгенмен кейбірлері мына не дейді, фундаментпен құрылыс заттарымен жүргізілмеген, әшейін қойып қойылған дүкендер. Сондықтан бұл мыналар алып тастау нелері, оған уақыт бергенбіз, олардың әлі уақыттары келген жоқ. Осы айдың аяғына дейін будкелерін өз егелері есебінен алуын тапсырғанбыз, а бұларына 14-іне дейін срок берген едік. Міне көріп тұрсаңыздар, 14-іне дейін орындар бәрін неғып жатыр,
А бул мына жерде калган темир буткалар, Кудай калса осы айдын аягына дейин алынат бәрі. Жалпы әлегіндегі 17 нысанның иелерінің ішінде дәл осы ұсынысқа келіспей жатқан азаматтар бар ма? Бар. Мына осы нысандардың ішінде бір азаматымыз ұсынысқа келіспеймін, жаңа сіздердің жаңағы қызылсызда салып қойғансың ішіне кір деген сіз неге келіспеймін? Мен алдағы уақытта өзімнің нені құқығым талап етемін. Жаңағы компенсация төлеп беріңіздер деген нені айтты. Біз айттық, дұрыс, ол сіздің конституционный құқығыңыз, арызданыңыз. Зданияңызды бағалатыңыз, одан кейін сот егер де бізге сот міндеттеп берсе, бағасын өтемақысын төлеу міндеттеп, егер де шынымен де оның құжаты заңды болып, шынымен де оның заңды бағасын мен бермеймін, сот береді ғой. Сондықтан сотқа тапсырсын, тапсыруға кеңес бердік ол кісіге, ол кісі адвокат аламын, тапсырамын деді. Тапсырсын, ол жаңағы оценочный стоимость дейді ғой, бағалау құнын анықтасын, егер де шын мәнінде де оның құжаты заңды болып, сот егер заңды баға беріп бізге компенсация төлеу керек деп шығарып берсе, онда біз өз тарапымыздан төлеу жұмыстарын ауданға ұсыныс жасап оны істей аламыз. Бірақ жергілікті бюджет есебінен төленбейді ол пұл ақша. Аудан бюджетінен қарастырылады. Ол сот шешімі шыққаннан кейін барып ол жалғасын табатын тірлік. Қазіргі таңда ол азамат сотқа шағым түсірді ма? Арыз түсірді ма? Ол азамат сотқа шағымданған жоқ, бізге өз арызын жазыпты, жаңағы компенсация жаңа төлеп өтеп беруін сұранам деп. Оны өзіміз біз мен айттым ол кісіге, өзім мамандығым заңгер болғаннан кейін енді әкім ретінде емес, юрист ретінде де консультация бердім ол кісіге. Сіз негізінде бірінші бағалатыңыз, одан кейін сотқа шағымданыңыз. Егер де сот бізге міндеттеп беретін болса, ары қарай заң аясында мен заң талаптарын орындаймын. Солай түсініп бар түсін. Бірақ әлі күнге дейін ол кісі талап арызын талап арыз түсірген жоқ. Себебі мен өзім ойланып тұрам ол кісіде. Сонша азаматтар келісіп отыр. Мен ол кісіге айттым. Ел үшін, мен үшін емес, менің лично өзім интересім жоқ. Себебі менің центрде дүкенім жоқ, магазинім жоқ, былай біреу интерес жасайтындай. Сондықтан мен ол кісіге айттым, ел үшін, халық үшін. Мына жолдың тарлығын қараңыз, пробканың былай қарағанда көбісі айтады, мына Байдыбек, Шаян, колхоз Жамбылға баратын нелеріміз, тұрғындар айтады, мына Қаралбақтың өзінен өту бізге бір сағаттық жол. Неге жөндемейсіз? Кептеліс. Ол кептелісін неғып жоймайсыздар деген сұрақ қояды маған. Сол ауылдың тұрғындары. Бұл Көкшая КХ-3 есептелінеді бұл жол. КХ-3 деп аталынады. Бұл Абласон маңыздық жол болғаннан кейін енді осы нені мен ойлаймын 4 машина жүретіндей қылып, заманауи қылып сәйкестендіретін уақыт келді. Сондықтан мен кәсіпкерлердің дұрыс түсінуін мен өзім сұранатын едім. Себебі алдағы уақытта бұл заман талабына сай бұл жолдарымыз жаңағы қала сияқты енді 4 машина жүретіндей қылып кеңейтіп, өзімізге өзіміз жағдай жасамасақ бізге біреу келіп жағдай жасап бермейді. Сондықтан мен ол кәсіпкерлеріме дұрыс түсіндіріп отырмын. Қазір ол азаматта дұрыс түсінеді деп ойлаймын. Енді білесіз ғой, қазіргі азаматтар кейбіреулері әкімді жамандай, кейбіреулері жаңағыдай әкім не за что бұзып жатыр, сен өйтіп сен бүйтіп үйрететін азаматтар да шығады. Шынымен айтқанда жақсы шығып жатыр ма қазір? Иә, шығып та жатыр. Иә, жаңағыдай мынау объектін бұзмапты, пәленше ақша алып қойыпты, мына объектін бұзмапты, соцсетиде қазір ғана фейсбукта басқа да жаралып жатқандар да болып жатыр. Жаңағы мынау әкім мынаны бұзмапты, мысалы той шатарының лестницасы бар ғой қазір карманшыны, соны бұзмапты дегенде әңгімелер жасады. Колхоз Жамбылға бұрылған кезде аптека бар тұғын, қазір бұзылып жатыр. Ол аптеканда жаңағы әкім ақша алып қойыпты бұзмайды екен деген әңгімелер шығарып жатыр. Негізінде ондай емес, Құдайға шүкір, мына кәсіпкерлеріміз дұрыс түсініп өздері бұзып жатыр жаңағыдай. Мен ризамын кәсіпкерлеріме. Өткені неге түсініп, мына кәсіпкерім, мына бастапқы ең бірінші бастапқы кәсіпкеріміз мына Илхам деген азамат даже бұзып жаңасын салып бітірді уже. Былай көзбен көруге болады, мынасында уже жаңасын салып бітірді. Бастапқыда бірінші болып бастаған азамат. Онда құжаттарын жаңағы сізге түсіндіріп өткендей заңдастырып шешім беріп жаңағы нысаналы мақсатын кәсіпкерлік мақсатқа ауыстырып берді арт жағында жерін. Мына көрдіңіз, соғып жатыр. Тура сондай түсінікпен қарайтын болса, бұл жерде ешқандай бір соттасатындай, ешқандай бір не емес. Өзі халықтың мүддесі, өзіміз ауылдың мүддесі және көршілес ауыл округтерден келетін туған туысқандарымыз, туған тұрғындар ешқандай қиынсыз өтеді. Әлігіндегі сөз барысында айтып өттіңіз ғой, жалпы бұл жерде менің ешқандай жаңағыдай нысаным жоқ, болмаса басқадай мен үшін емес ел үшін деп айтып өттіңіз ғой. Сіздің де нысаныңыз болса сіз де бұзар ма едіңіз? Жоқ, егер де
Егер де сол неге түсетін болса, қызыл сызыққа түскен ғимарат болса, мен де сол ғимаратын бұзып, нені ашып беретін едім. Неге десеңіз, бұл ғимаратты, былайша айтқанда, менің ғимаратым болсын, халықтың ғимараты болсын, ол сырына бұзылу керек. Қызыл сызыққа түсті ме, ол бұзылу керек. Сондықтан мен егер де өзімнің де магазинім болсын, дүкенім болсын, или нем болса да, мен де бұзып беретін едім. Неге ол адамгершілік тұрғынан қарағанда, былайша айтқанда мына жолдың кеңеюі халық үшін. Сондықтан мен де бұзып береді дедім. Түсінікті. Сонымен қатар әлгіндегі азаматтар жалпы әлеуметтік желіде шығып жатыр дедіңіз ғой, әкім ақша қойып деп. Дәл осы істе сізге бармақ басты көз қысты әрекетті ұсынуға апарғандар бар ма? Иә, ондайында бастап ақша нақтысын айтқан кезде ақша ұсынғандар болды ма? Енді тікелей ақша ұсынбаса да, бірақ мына бұзбай ақ қоя салайықшы, біз мынаны қалдыра салайықшы, мына Красная деген айланып өтуге болады ғой деген өздерінің әңгімелерін жасағандар болды. Шын мәнінде оны жасыратын түгі жоқ. Бірақ мен айттым, енді осы менің осы жолын кеңейтіп, Красная түскен ғимарат, қызыл сызыққа түскен дүкендерін бұзып, көңіл жолын ашу және жолын халыққа жағдай жасап беру, ол менің міндетім. Ол жағдайын жасап беру міндетім. Сондықтан мен бірінші рет емес әкімшілікті істеп жатқаныма, бұл жерде істегенімде қайтып әкім болып келдім де, осы ауылдың тумасы болғаннан кейін осы ауылдың жағдайын, осы ауылдың Рүстем көшесінің жағдайын толық білгендіктен мен ондайға бой алдырған жоқпын деп ойлаймын. Ұсыныс алар ма едіңіз? Жоқ. Себебі былай, онымен шаруа, бір күндік шаруа шешілгенмен алдағы уақытта халықтың, бізден кейінгі ұрпақтың өсіп келе жатқан ұрпаққа балта шапқандай болатын деп ойлаймын мен. Көпшілік енді сізді жалпы қарапайым азамат және де тұрғындармен етене жақын жұмыс жасайтын әкім ретінде таниды. Қазіргі таңда енді түсірілім барысында дәл осы округтің де тұрғыны келіп тұр. Қандай мәселеңіз бар? Біз таманда жолды кеңейтіруге көз қойып тұрмын. Бізде көшеде әкелгенде имарат мынау жерге таста. Мен оларға имарат салудан алдын айттым. Йо, маған 6 метр үш керек керек дедім. Мен бұл жерді толық айттым. Істетемін. Қай көше? Мұқимет көшесіне шығамыз. Қосыламын мен бұған. Бар ма? Иә, алдағы уақытта жол жоспарда. Азаматымыздың сөзін құптаймын. Өткені бұл азаматымыз активный азамат, келіп тұрады жаңағы былай қасатқан. Оның азаматтың қойып жатқан сұрағы бұл неден? Түрістемтен басталып, Мұқими көшесінде өтсе, ояқтағы жаңа заңсыз құрылыстар болса, егер солардың да алса деген ұсыныс айтып отыр ғой. Дегенмен ол да алдағы уақытымызда жоспарымызда бар ол нәрсе. Себебі біз қазір ғана орталықтың жағдайын дұрыстап алайық, одан кейін уже көшелерге мына заңдастырылмаған объектлеріміз бар. Кейбір қазіргі таңда сондай объектілер бар, магазин қылып пайдаланып жатыр, бірақ құжаттары әлі магазинге туралмаған, кәсіпкерлік мақсатта емес. Бірақ сауда жасап жатқандар бар. Енді сонша жыл пайдаланды, бұдан былай мен ойлаймын, заң талабына сәйкес заңдастыру керек бәрін. Дәл әлгіндегі айтқан көшеңізде қызыл сызыққа тұрған қанша нысан бар? Енді оны Мұқими көшесінде зерделеп көрдіңіз ба? Жоқ, ол Мұқими көшесінде әлі зерттеп зерделенген жоқ. Енді алдағы уақытта мына Рүстем көшесінің құда қалса бітетін болсақ, ары қарай ішкі көше есептелінеді ол. Сондықтан ол ішкі көшелерге енді біз қазір зерттеп-зерделеп мынау асын главный жол дейміз ғой, мысалы айтқанда ауылдың орталығынан өткен жолды кеңейту мақсатымыз. Ары қарай уже ол көшелерде қазіргі кептеліс жоқ, кептеліс болмағанмен де алдағы уақытта оны жүргіземіз. Келер жылғы жоспар ма бұл? 24-ші жылға, 24-25 жылдарға бекітілген бас жоспарға сәйкес ішкі көшелерге және заңдастыру жұмыстарына өтеміз ол жақ. Әлгіндегі басты сұраққа қайта оралсақ, яғни бұл жердегі жаңағыдай нысандарын бұзып жатқан кәсіпкерлерге қандай да бір келісімге келдіңіз ба? Келісімге келу барысында жағдай, біз сіздерге көмек береміз, болмаса басқадай жағдай дегенде. Өйткені жаңа дәл осы жердегі бір кәсіпкер азаматпен тілдестік, ол кезде де әкімнің ұсынысын, пікірін айтты. Бізге осындай пікір білдірді, осындай ұсыныс білдірді деп. Жасырын болмаса енді. Менің аузымнан естігеннен гөрі халық, көрермендер сіздің аузыңыздан естісін. Кәсіпкерлерімізді алдын ала қызыл сызыққа түскен кәсіпкерлеріміз барлығын толық жинадық. Бір күн бұрын жаңағы хабарлама беріп, ескерту беріп, бәрін жинадық. Және ол жерде аудан әкімі орынбасары Мадияр Орзалиев, және ЖКХ бөлім басшысы Баймырза, және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлім дейді ғой, тұрғын үй бөлім басшысы Бахрам Мөміржановтар қатысты. Ол жерде солармен біргелікті түсіндіру жұмыстарын жүргіздік. Жаңа түсіндіру жұмыстарын жүргізгенде біз айттық, егер де құжаттарыңыз болып тұрып соттасам десеңіздер,
ol sizlerin kuktarınız. Kuktarınız, sottasam deseniz. Yok deseniz, eğer biz bundan da ısınız, yasayımız. Köpşilik derdin, köpşilik azamatların cana söz başında ayıtıp etkende kujatlar dursu emez. Solan dursu soğuk, biz kömek desek sizlerge. A sizler kızısızlıkka tüsken betini alınızlar da, iş jağına salıvanızlar da. Yani ol yerde işkanday kasıpkerimizden narazılık çıkkan yok. Bari dursu sözümü, dursu tüsünükpen karadı. Nege? Birinci kezekte Aksukent aulu okurugunda da biraz osında kızısızlıkka tüsken dükkendir, kızısızlıkka tüsken ımaratlar alınıp jattı koy. Olarını körüp jatkandan keyin bizim halkımız bolun bizim usunusumuzun dürüs kabuldat dep oylaym. Sonuqtan da olarga hiç kanday biz zorluk zombuluk jasap eli nemese jañağı buzsaң da buzasın, buzbasaң da buzasın degen әңгіме емес. Тек қана келісіз жүргізу арқалы ғана келісімге келіп бәрін істеп бітірдік деп ойлаймын. Сонда жалпы Қарабұлақ ауылдық округінде қазіргі таңда қанша тұрғын бар және қанша үй бар? Қарабұлақ ауылы округінде қазір 58835 халық бар. Былайша айтқанда 10606 үй бар. Қазіргі таңда. Оның барлығы толықтай құжаттандырылған ба? Қанша пайызында әлі күнге дейін құжат жоқ? Енді мен әкім болып келгенде 2021 жыл 21 желтоқсанда әкім болып келдім. Әкім болып келгенде 1300 заңсыз үй бар тұғын. Есепке сәйкес 1300 заңсыз үй бар тұғын. Оның бүгінгі таңда 989 заңдастырылды. Қазіргі таңда 61 үйіміз қалып тұр, заңдастырылмай. Олар қандай үйлер? Олар тікелей ауыл шаруашылығы мақсатына түсіп кеткен үйлер. Олардың да заңдастыру мәселесін қарап жатырмыз. Енді тек қана олар ауыл шаруашылығында түсіп кеткен үйлер бірінші кезекте заңсыз салынған үшін штраф төлейді. Нелерін одан кейін барып сатып алу арқылы заңдастыру жұмыстарын жүргізе алады. Тек қана аз бүгін күнде 989 үйді заңдастырдық. Мен өзім әкім болып келгелі бері. Ал қалған үйлерді заңдастыру қашанғы жоспарда? Келер жыл жоспарға қоясыздар ма әлде қалай? Енді 61 үйге біз извещение беріп қойғанбыз. Жаңа бірінші кезекте штрафтарын салып барып, одан ары қарай уже келесі екінші этап 24-ші жылға сатып беру арқылы заңдастырып жұмыстарын жүргіземіз. Өткені бұл жылдың аяғы болып қалды, үлгермейміз десек те болады. Мен келесі жылға осын жоспарлап отырмыз. Мысалға жылдан жылға заңсыз үйлер көп салынып жатқан болса, қазір мына 2020 жыл 35 заңсыз үй салынған, одан кейін 33 салынған. Бұл заңсыз үйлер салынған саны бізде 15. 15 заңсыз үй салынды. Оларын бәрін инспекцияға жаңаны бердік. Алдағы уақытта біз оны заңсыз үйін тоқтатудың бірақ жолы бар. Халыққа жер телімін беру керек. Егер де халыққа заңды түрде жер телімін беретін болсақ, халық заңсыз үй салмайды. Енді заңсыз үй салғанда әркім әртүрлі түсінеді. Қарабұлақтың халқы тура келген жерге барады да өлшеп үй сала береді. Жоқ, олай емес. Олардың өздерінің крестьянство хозяйство жерлері бар. Немесе кей кез бұдан бір 10 жыл бұрын, 15 жыл бұрын сол сатып алған жерлер. Соларға барып салып жатыр. Тек қана олардың кінәсі қолында құжаты жоқ. Тек қана жаңа құжатсыз болса да сатып алған біреулермен соның арқасында заңсыз үй деп аталынады. Негізі елді мекеннің ішінде олар. Енді алдағы 24-ші жылға біз жоспарлап отырмыз, егер жер телімін бөлетін болсақ, сонда ғана заңсыз құрылыс деген тіптен тоқтайды. Биылғы пайызда тоқтат десек те болады. 15 заңсыз үй деген сөз елді мекеннің ішінде тек қана олған құжаттар рәсімделмеген. Сондықтан заңсыз деп тұрмыз. Қазіргі таңда Қарабұлақ ауылдық округінде қанша азамат жер кезегінде тұр? Қазір бүгінгі таңда Қарабұлақ ауылында 7800-ге жуық үй тұр. 8000 десек те болады. 8000 тұрғын азамат жер кезегіне тіркелген. Алдағы уақытта қазір тұрғын үйге бөлуге жер телімі әкімшіліктің балансында жоқ. Біз енді производственный кооперативтермен, өндіріс кооперативтермен келіссөз жүргізіп жатырмыз. Егер де 30 гектар или 40 гектар жер телімі алатын болсақ, сол кезде білесіз, қазір заң талабына сәйкес, Қазақстан Республикасының жер кодексінің талаптарына сәйкес ол жерге инфрақұрылым жүргізілу керек. Бірінші кезекте су, жолы, газы бәрі тартылғаннан кейін барып беріледі. Сондықтан біз не үшін қазір тұрғын үйге жер телімін бере алмай жатырмыз? Бірінші кезекте біз мемлекеттің балансына алуымыз керек. Одан кейін инфрақұрылым жасап тұрып, одан кейін беруіміз керек.
Қазір таңда егер алып тұрып оны беретін болсақ, біз заңсыз дейсе жасаған боламыз. Заңсыз әрекетке кетіп қаламыз. Түсінікті. Сонымен қатар жалпы жер мәселесі туралы айтып жатырмыз ғой. Өткен жылы президенттің әлгі жолдауының бірінде айтылған болатын. Қыпалды адамдардың қол астына кеткен жайылым жерлерді қайтадан елдің игілігіне қайтару қажеттігі туралы. Жалпы қазіргі таңда осы бір жылдың көлемінде Қарабұлақ ауылдық округінде әлігіндегідей ықпалды адамдардың қол астында кеткен жайылым жерлер қайтарылды ма? Қанша гектар жер қайтарылды? Дұрыс айтасыз, өте маңызды сұрақ. Ол Қарабұлақ ауылдық округінде 28 гектар жайылым жер болған. Бүгінгі күнге дейін ол 28 гектар жайылым жер толығымен қайтарылды. Ол азаматтан өткізіп алып, қазіргі аудан несіне өткіздік. Балансына дейміз, спецфонд дейміз ба? Аудан жер қорына тапсырылды. Енді алдағы уақытта өзіміз елді мекен ішінде де енді ол жер елді мекен ішінде болуына байланысты әкімшілік тарапынан ақша қарап оған өзіміз сол жерге мемлекет акциясын алып халықтың мал жайылым жері деп әкімшілік балансына оны тіркейміз. Сол жұмыстан жүргізді. Ол Қарабұлақ ауылы округі білесіздер өте тығыз орналасқан жер. Ол бізде жайылым жер ана 1000 гектарлаған 3000 гектарлаған жер ауылдың ішінде жоқ. Ондай бар жоғы 28 гектар елді мекеннің ішіндегі жеріміз 28 гектар жер телімі бар. Оны алып та қойдық. Түсінікті. Енді жалпы мына жер мәселесі ауыл шаруашылығы саласына келіп тоқталып жатырмыз ғой. Қазіргі таңда енді Қарабұлақ ауылдық округі ауыл шаруашылығының ішінде әсіресе мал шаруашылығына бет бұрған ауданның бірі. Әсіресе мына етті бағыттағы төрт түліктерді бағуда Қарабұлақ ауылдық округі озық елді мекендердің қатарынан келе жатыр, көш бастап келе жатқандығы белгілі. Бұл жыл сайын әлеуметтік желіде де бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері де айтып жатыр. Шыны керек, қазіргі таңда жыл басынан бері қанша ет өнімі экспортқа шығарылды? Осыған тоқталайықшы. Біз дұрыс айтасыз, Қарабұлақ ауыл округі диқаншылықпен және шаруашылықпен айналысады. Бүгінгі күнде енді 9 айдың қорытындысы бойынша айтатын болсақ, күніге бізге 150-200 қарамал сойылады. Жалпы жылына бізде жалпы қазір нақты айтамасам да 3000 тонна өткен жыл экспортқа жібергенбіз. 3-12 айлықта. Мен ойлаймын, қазір нақты цифрамен айтамасам да 2000 тоннаның үстінде экспортқа ет шығардық. 2000 тоннаның үстінде. Бірақ шаруашылықтар бізде экспортқа аз шыққанмен білесіздер, бүкіл Қазақстан бойлап мына Астана болсын, Қарағанда болсын, Көкшетау, Алматы болсын ет телін жеткізіп отыратын жеріміз бар. Былайша айтқанда ауыл шаруашылығы үйде бағу, бордақылау бізде әсіресе неге былайша айтқанда дамып кеткен десек болады. Жайылым жер болмаса да кейбір жерлерде 5000, 10000, 20000 гектар жайылым жер бар. Сонда да енді малдарын жайылымға шығарамыз. Бізде жайылым болмағандықтан үйде бордақылау несі өте күшті бізде. Қазір 2000 тонна, 2500 тоннаға жақын шығарған болсақ, егер енді келесі жылға мен ойлаймын бір 4000-5000 тоннаға дейін жетеміз деп. Жалпы дәл осы ауыл шаруашылық саласын өркендетуді үлес қосып жатқан кәсіпкер азаматтардың қатарын арттыру үшін президент ауыл аманаты бағдарламасын ұсынған болатын. Қазіргі таңда енді Қарабұлақ ауылдық округінде дәл осы ауыл аманаты бағдарламасының негізінде мемлекеттен төменгі пайызда несие алуға өтініш бергендер бар ма? Қанша азамат өтініш берді бүгінгі таңда? Енді бізге мына Қарабұлақ ауыл округі қазір Сайрам ауданы бойынша 4 ауыл округ кірген ауыл аманаты жобасына түгел азаматтардың барлығы алуға олар Көлкен, Жібек жолы, Ақбұлақ және тағы бір ауыл округіміз бар. Олар түгелдей азаматтар ала алады. Бізге тек қана қазір Қарабұлақ ауыл округі айсп алушылар ғана рұқсат беріп отыр. 6-шы бағыт енді балық шаруашылыққа түгелдей рұқсат берілген барлық әкімшіліктерге. Қазір мал бордақылау үшін жаңағы мал... Сонымен қатар жастардың несие алуына мүмкіндігі бар. Иә, жастардың да мүмкіншілігі бар. Қазір жастардың да жасы ұзартылды ғой 35 жасқа. Сондықтан оларға да мүмкіншілік беріп отырмыз. Бірақ та айсп алушыларға бірінші кезекте неге оларға беріп отырмыз? Олар кедейшіліктің азайту. Қазір мысалға бізде 533 отбасы жаңағы әлеуметтік көмек алатындар болса, айсп алатындар болатын деп есептесек, солардың ішінде мысалға 10%-ын биыл күзге дейін 10%-ын қамтысақ, мысалға 53 азаматқа биыл әперетін болсақ, ол деген сөз 53 азаматтың жағдайын жақсартуға ықпал еттік деген сөз қазіргі. Енді келесі жылдан бастап Қарабұлақ ауыл округінің
барлык азаматтарына берилет деп атыр. Энди бизде аны сурап жаткандар өтө көп. Бизде алайык деп жаңагы әлеметтік көмек алушылар болмаса да, ауылдың тұрғындары сұрап жатыр. Бізді алсақ деп. Енді біз айтып отырмыз оларға, келесі жылға сіздерге де рұқсат беріп қалатын шығар. Егер келесі рұқсат беретін болса, онда түгелдей барлығы, ондай ниет білдірушілер өте көп. Енді бірінші кезекте біз жағы халықтың жағы ең төменгі саттағы тұрған сол әлеметтік әлемет жағына айып алушылар дейміз ғой енді жалпы. Солардың қолдау көрсетсек арғара енді олар дамып кететін болса, жаңағы азайып өз күнін өз көріп кететін болса, бұлай азаматтарымыз енді ол қуана-қуана алады. Дәл осы әлеуметтік көмек алатын азаматтардың ішінде ағымдағы жылы қанша азамат әлігіндегідей қайтарымсыз грант иегері атанды? Біз енді білесіздер, қайтарымсыз грант иесі биыл 1.300.000 теңгені өте аз бөлінді. Оны хабарларыңыз болса, Түркістан облысынан мысалға 300 құжат тапсырған болса, соның ішінен бір 70 адамға ғана 50 адамға ғана берді. Сондықтан Қарабұлақ ауыл округінен 3 ақ азаматымыз алған оныңда. Неге? Ол жаңағы грант тапсырушылардың сан көп және ақша аз бөлінді. Енді өзімізге ISP алушылардың ішінен қазіргі 12 азаматымыз құжаттарын түгелдеп өткізіп үлгердік. Оның 2 азамат уже Түркістанға жаңағы құжаттар түгелдей барды. Қалған 10 азаматымыз құжаттар рәсімделуде. Түсінікті. Президенттің тағы бір сөзі бар. Жергілікті жердегі билік өкілдерінің жұмыс барысы азаматтарды жұмыспен қамтумен және де кәсіпорын ашумен өлшенеді деген болатын. Жыл басынан бері қанша кәсіпорын ашылды, қанша азаматты жұмыспен қамти алдыңыз? Жыл басынан бері бағдарлама бар. Білесіздер, Қарабұлақ ауыл округінде биылға жұмыс несін деңгейі жоғары деңгейде орындадық. Себебі оны бірден бір себебі қай нәтижелі жеткізді деген, қай нәтижемен жеттіңіз деп сұрақ қоятын болсаңыз, биыл Қарабұлақ ауыл округіне 4 жерге тігін цех ашылды. Былайша айтқанда, ол 200-ден 150 азаматта, әрқайсысында 100-150-80, ең кем дегенде 60 азаматымыз сол жерлерге жұмыспен қамтылды толығымен. Сондықтан біз бекітілген жоспарға сәйкес, біз жоғары деңгейде жаңа бекітілген биылғы жоспарын толық орындадық және басқа да азаматтарымыз бізде білесіздер, өзін жұмыспен қамтыған азаматтар. Неге? Олардың шаруа қожалықтары бар, шаруа қожалықтарда өздері тіркелген және олар шаруа қожалықтарын тіркеліп, мысалы менің шаруа қожалығым болатын болса, менің балдарым, әйелім және қыздарым сол шаруа қожалыққа тіркеледі деп тұрды. Енді ол тіркелгенге оның пенсионный жүреді, страховой жүреді, басқасы жүреді. Барлық жағдай сол крестьян хозяйство арқылы жүріп жатыр. Қазіргі таңда Қарабұлақ ауылдық округінде инфрақұрылым жүйесімен толықтай қамти алынды ма? Қарабұлақ ауыл округі бір елді мекен есептелінеді, бірақ елді мекен Қарабұлақ деп аталынады. 68 көшеміз бар, 58835 халқымыз бар, 10606 үй бар. Мен айтатын болсам, енді оның ішінде жаңағы инфрақұрылым дамасы 85-90% газмен қамтылған, енді 10% қамтылмаған азаматтарымызға проекттік жобалар жасап, газдың сметаларын істеп жатырмыз. Олар 2024-25 жылдарға жұмысқа іске асады. Енді су мәселесі болса келетін болса, Қарабұлақ ауыл округінде орталықтандырылған су жүйесі жоқ. Қазір мысалы 5 мекеме су береді. Соның өзіне бір 70% халқымыз 60% содан ішетін болса, қалған 35% халық құдықтан ішеді. Өздері қолмен қазбаған, бастаған құдықтардан ішеді. Сулан. Енді биылға өткен жылы әрекет жасадық, жер телімі алып, жаңағы геологиялық зерттеу жұмыстары жүргізілді, су ұңғыры қазылды, бүгінгі күнде проект істелінді, бүкіл Қарабұлақты таза сумен қамтамасыз ету мақсатында 9 миллиард 350 миллион, 9,5 миллиардқа жуық ақшаға проект салынып, сараптамадан өтті. Бүгінгі күнде ол республикалық бюджетке ұсынып қойылған, ақшасы қарастырылған. Егер де сол ақшасын қолдап, егер ақша бөліп беретін болса, үш кезеңге бөліп отыр қазір бұл. Бір кезеңде бітетін шаруа емес, өте үлкен ауқымды шаруа бұл. Сондықтан үш кезеңге бөліп отыр. Егер ақшасын бастапқысын уже 24 жылға береміз деп отыр, облыс егер де бастапқы 24 жылға аудан әкімі Арман Сабитұлының әрекетінің арқасында бұл 24 жылға уже басталып жатыр десек те болады. Неге? Алғашқы 1 миллион теңгесін қойып, конкурс ойналып жатыр. Ол алдағы уақытта 24 жыл уақыт өткізбеу үшін, алдағы уақытта тез әрекет жасау үшін.
Аудан әкімімізге халықтың атына ризашылық және өз атына ризашылық айтқым келеді. Себебі сол кісі келгеннен кейін жұмыс жанданып кетті. Сараптамадан шығып, егер де су бітетін болса, ары қарай жолдарымызға келетін болсақ, жолдарымыз сапасы өте нашар. 70%, 30% жақсы деп айтуға болады, бірақ 70% жолдарымыз нашар. Облыстық маңызы болсын, аудандық маңызы болсын, жолдарымыз нашар. Жоқ деп айтуға болмайды. Енді істеп отырмыз. Жылына 1, 2, 3 көше асфальт төселінеді. Енді қазіргі мына су проекті уже біткеннен кейін біз қазіргі жолдарға онша мән бермей тұрмыз. Неге? Бірінші суын қазып кіргізіп алайық, одан кейін барып асфальт төсейміз деп халыққа түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Егер де біз қазір асфальтын төсеп қоятын болсақ, одан кейін жаңа артынан су қазатын болсақ, онда жолдың екі жағы да қазылады проект бойынша. Ол да асфальттың уже басылған уже ненің бытысты шығады. Сапасы өледі және тұрғындардың наразылығын тудырады ол. Сондықтан біз қазір көшелерге асфальт төсемей жатқанымыз себебі сондықтан. Әкім мырза, қазіргі таңда енді мына көркейтіп көгалдандыру жұмыстарына келейікші. Жыл сайын Қарабұлақ ауылдық округінде әсіресе өткен жылы дәл осы жылдың басында да мына бейберекет тасталған қоқыстар, қалдықтар туралы мәселелер көтерілді, тұрғындар тарапынан шағымдар айтылды. Бүгінгі таңда дәл осы мәселе қалай шешілді? Бүгінгі таңда бұл мәселе аудан тұрғындарымен кездесу барысында Арман Сәбитұлының тапсырмасына сәйкес. Бұл өте үлкен ауыл округ, жаңа 68 көше бар, 10606 аула бар және кәсіпкерлер бар. Соны қосқанда бір Медина Н компаниясы бізге осы уақытқа дейін жұмыс жасап келген. Медина Н компаниясының жұмыс істемейді деуге болмайды, істейді, бірақ үлгеремейді. Себебі екі техникасы бар, екі техникамен кейін тағы бір техника қосты, үш техникамен де былай айтқанда 68 көшені жинау мүмкін емес. Сондықтан аудан әкімі Арман Сәбитұлы бізге сондай халыққа да сондай ұсыныс айтты. Басқа да фирмалар кірсін, және басқа да фирмалар істесін. Ол Қарабұлаққа керек болса үш фирма тазаласа да аздық қылады. Әрқайсысы 25 көшеден алады сонда, 23 көшеден алады былайша айтқанда. 23 көшені бір фирма егер тазалайым десе, екі КамАЗбен тазалағанда бір аптада бір рет барады сонда, 23 көшені жинайтын болса. Сондықтан біз солай шештік. Қазіргі таңда ИП Бұлақ және Көркем Аймақ фирмаларын тартып отырмыз. Олар халықтармен өздері келісі жүргізіп, жеке-жеке келісім шарт тұрып жатыр. Ол проблеманы мен айтар дедім, қуана-қуана айтам, сол арқалы шешіп отырмыз. Қазіргі бүгінгі таңда ол фирмалар 1-2-1-2 көшеден алып атыр. Егер олар тағы бір 10-10 көшеден алатын болса, бұларға былайша айтқанда 68 көшені егер тең үш фирмаға бөліп беретін болсақ, мен ойлаймын, қоқыс мәселесі түгелдей шешіледі 100%. Сондықтан сол бағытта жұмыс жүргізіп жатырмыз. Олар келген фирмалар өздері азаматтарға барады, өздері келісім шарт ұсынады. Егер де олардың келісім шарттары халыққа ұнап жатса, сол келісім шартқа тұрады, сол фирма өздері келіп жинай береді. Оны мына Мадинаның шығып кетсін, немесе ИП Бұлақ шығып кетсін, анау жинасын, мына жинамасын деген әңгіме емес. Бұларда бірдей, кім таза жинайды, кімнің жұмысы сапалы, халық соған өздерінің жеке келісім шарттары арқылы тұра береді. Оған біз араласпаймыз. Конкуренция болып жатыр қазір. Ол конкуренция болып жатқанда өте дұрыс болып жатыр. Халықта айтып жатыр, иә, мына фирмаға тұрып едік, апта сайын жинап жатыр, мына фирмаға тұрып едік, уже мусорымызды, күл қоқысымызды жаңағыдай реттік бойынша тез тез алып жатыр деп та. Әнді Мадина енді соған қарай уже былайша айтқанда қалай, енді басқа фирмалар кіріп жатқан соң ол да машина қосып жатыр. Екі машина едік, үш машина қалды, үш машина сен төрт машина қылатын шығар. Ол да енді жұмыс сапасын көтеріп жатыр. Түсінікті. Әлігіндегідей компаниялар тартылды, жұмыстар жүргізіліп жатыр. Қарабұлақ ауылдық округі жалпы күл қоқыстан 100% тазарған елді мекен деп айта аласыз ба? Жоқ. Қазіргі 100% күл қоқыстан тазарылған елді мекен деп өтірік айтуың қажет жоқ. Оны өтірік айта алмаймын. Себебі енді ол жұмысын қолға алып келе жатырмыз. Ол жұмысты қолға алғанымызға бір айдың беті болды. Мына бір айдың ішінде егер бізге ол уақыт өте аз уақыт, бір айдың іші деген сөз. Біз 2 ай, 3 ай, 6 айын жобалайықшы. 6 айдың ішінде егер біз толықтай үш фирмаға халқымыздың бөліп алатын болса, жаңа келісім шартқа тұрып алатын болса, содан кейін мен таза ауыл болады деп айта аламын. Қазіргі мен 100% қоқыстан тазартылған ауыл деп айта алмаймын. Бәрекелді. Президенттің тағы бір жобасы бар ғой, патриотизм туралы. Дәл осыған келейікші. Қазіргі таңда елді мекендердегі Қарабұлақ ауылдық округінде жалпы патриоттық жүйе қаншалықты өз күшіне енді?
президенттің әлігі айтып жатқан патриотизм бағыты қаншалықты қолға алынды? Бірінші сіздің тарапыңыздан. Енді патриотизм деген көп нәрсені айтуға болады ғой, енді жалпы айтқанда, негізі патриотизм деген нәрсе үйден басталынады, ата-анадан басталынады дейді ғой, балаға тәрбие беруде. Енді біз былайша айтқанда тезінде октябрят болдық, пионер болдық. Енді союздың ең тарапқы таратылып жатқан кездегі тәрбиесін алдық деп ойлаймын өзім. Мен де енді балаларыма да сондай тәрбие беруге әрекет жасаймын. Жалпы жұмыста да сол патриотизм көбірек жұмыскерлеріме талап етемін. Мысалға ретінде айтатын болсам, субботникке шығу мәселесі. Мысалға айтамын, олар дұрыс, сіздер суббота күні субботникке шықпасаңыздар да болады. А бірақ өздеріңіз үшін ол денсаулыққа да жақсы. 1-2 сағат жаңағы тазалап, сыпырып, сыдырып, 2 сағат жұмыс істеп, жұмыстарына өзің жұмысыңды реттеп, понедельник күніге, дүйсенбі күніне жұмысқа шығуға, жұмыстарын, қағаздарын бәрін реттеп қойсаң, ол өзіңе жақсы. Екінші тарапы, азаматтарымызға патриоттық несі жақсы деп ойлаймын. Оны мысал ретінде бүгінгі мынау кәсіпкерлерімізден білсеңіз де болады. Сіздіңше, Қарабұлақ ауылдық округінің әкімі патриот азамат па? Патриот азамат деп есептей аламын. Өзім сондай санаймын. Тұрғындарға айтарыңыз болса сөзің соңында. Мен Қарабұлақ ауылының тұрғындарына және кәсіпкерлерге айтарым. Бірінші кезекте тазалықты үйден бастайық. Егер тазалық өзімізден үйден басталатын болса, онда біз жаңағы өзіңіз айтпасы патриотизм және үйден басталатын тазалық, ол ауылдың, көшенің әрбір азамат өзден басталатын болса, онда ауылда күл қоқыс та болмайды, ауылдың сыртында жатқан ештеңе болмайды. Сондықтан мен айтарым, Қарабұлақ ауылының тұрғындарына, жаңағы кәсіпкерлеріне де тұрғындарына рахмет айтқым келеді. Түсінігі мол және өз еңбекқор халық. Не дейді, жалғыз аттың даңғы шығуы мүмкін, шаңғы шықпайды дейді. Сондықтан маған осы ауыл әкімі ретінде халықтың қолдауы қажет. Егер халық қолдап атса, мен бұдан да серпініп, бұдан да жақсы, бұдан да күштеніп, бұдан да жігерленіп істеуге болады. Сондықтан мен халықтың қолдап қуаттағанына өте ризам. Осы күнге де қолдап қуат келіп жатыр. Алдағы уақытта халыққа айтарым, тек қана жақсылықта ауылымыз тыныш, еліміз, жұртымыз аман болсын. Президентіміз жүргізіп жатқан дана саясатын, Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың жүргізіп жатқан дана саясатын арқасында мына еліміз, жұртымыз тыныш, құдай қаласа осындай өмірге риза болып алдағы уақытта сол жалғасатын болса, ауылымыз көркеюіне мен сенемін. Халықпен етене жақын тығыз жұмыс жасай беріңіз дейміз. Ой қалған жоспарларыңыздың орындалуына тілектеспіз. Рахмет. Құрметті көрермендер, бүгін бізде сұхбатта болған Қарабұлақ ауылдық округінің әкімі. Аман сау болыңыздар.